Петропавлда Ілияс Есенберлиннің көшпенділер трилогиясындағы тарихи оқиғалар панорамасы атты кеш өтті. Жиында зиялы қауым өкілдері Жәнібек пен Керейден басталып, соңы Кенесары ханға дейінгі қазақ халқының тарихы қамтылған кітаптан үзінділер оқыды. Биыл қазақ хандығының 550 кітап авторының 100 жылдығы. Бұл орайда қазақстандықтар көшпенділер туындысын жаппай оқуға кіріскен. Алмас, Кылыш, Жанталас, Кахар. Осы үш бөлімнен тұратын көшпенділер трилогиясы тарихты көркем пайымдаудың үздік үлгісі. Қазақ сөз өнерінің әлемдік нұсқасына қосылған жауқары. Дәл қазір Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің тіл және әдебиет институты Қазақ филологиясы кафедрасының аға оқытушысы Жазира Көкбас трилогиядан үзінділер келтіріп, Абылай ханның монологын оқып жатыр. Оқытушы бүгінгі жастардың тарихи кітаптарды оқуға қызығушылығы мол дейді. Қазіргі кезең деген әдебиет бізде оқытылады студенттерге. Арнайы тақырып осы Ілияс Есенберлиннің тарихи романдар, оның ішінде Алтын Орда, көшпенділер трилогиясы міндетті түрде оқытылады. Айту керек, елімізде бір ел бір кітап республикалық акциясын өткізу жыл сайынғы дәстүрге айналған. Осы шараның аясында бір кітап таңдалып, оны барлық ел тұрғындары оқуы керек. Алдымыздағы қазан айында Есенберлиннің туғанына 100 жыл толады. Осы орайда қазақстандықтар биыл көшпенділерді оқуға көшкен. Қазақ жазушыларының ішінде ең көп тарихи тақырыпқа жазған алғашылардың бірі болып қалам тербеген Ілияс Есенберлин. Сондықтан да биылғы таңдау осы көшпенділер трилогиясына түсіп отыр. Үш бөлімнен тұратын шығарма қазақ мемлекетінің бастау көзімен қиын қыстаулы тағдырын қамтыған. Осынау тарихты қамтыған кітап жайлы зиялы қауым өкілдерінің баяндамаларын жиналған жастар зейін сала тыңдауда. Үлкен залда ғылыми-тәжірибелік конференция жалғасуда. Ал бұл бөлмеде Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазды драма театрының әртістері хан Абылай жайлы тарихи қойылымның дайындығын жүргізіп жатыр. Өз кейіпкерін аша түсу үшін әртістер бет жүзін әрлеу үстінде. Олар бүгінгі кешке Абылай көрінісін дайындап келген. Қойылымда қазақтың үш биі мен Ресейден келген генерал-губернатор Урусов суреттеледі. Олар орта жүздің сұлтаны Абылайды ақ кілемге көтеріп хан сайлайды. Бұл жайлы көшпенділер трилогиясындағы Жанталас романында кеңінен жазылған. Мұндағы кесек тұлға Абылайдың рөлін Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазды драма театрының жас әртісі Дулаш Тәшкен сомдайды. Қазақ хандығының 550 жылдығына арнап қойылған спектакльде Абылай ханның рөлі өзіме бұйырған екен. Бұл мен үшін үлкен бақыт деп ойлаймын мен үшін. Өйткені Абылай хан деген енді қазір кішкентайлардан бастап шалдарға дейін барлығы танып жатады, біліп жатады. Оның ерлігін, даналығын, көрегенділігін бәрі де біледі деп ойлаймын. Алтын Орда, Маңғыстау майданы, Жан Сырым және көшпенділер. Ілияс Есенберлиннің бұл кітаптарының барлығы мына көрмеден орын тепкен. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.